Тозығы жеткен темір тұлпарлар қайта өңдеуден өтеді. Еліміздің 17 қаласында ашылған қабылдау бекеттері тұрақты түрде жұмыс істеп тұр. Қанатқақты жоба өткен жылдың қараша айында қолға алынған еді. Екі айда республика бойынша 5000-нан астам ескі көлік қабылданған. Тақырыпта Ақтөбе өңіріндегі тілшіміз тарқатсын. Такая машина была роскошью, наверное, и престижем. Мына көлік зауыттан өткен ғасырдың ортасында шыққан атадан балаға мұра болған мүліктің тозығы жетіп, қазіргі тұрағы қабылдау бекеті болды. Қарашайында ашылған бекетте 448 көлік тұр. Ескі көліктерді өткізуді ынталандыру бағдарламасы бойынша темір тұлпар иелері 150 мың теңгеден алған. Тек қосалқы бөлшектері түгел емес бір көлік 48 мың теңгеге бағаланған. Бұл көліктер Қарағанды облысына кетеді, завод салынады. Сояққа кетеді. Қайта өндеуден өтеді. Жақсы тапсырып жатыр, көбісі сұрап жатыр, көбісіне ақшалай керек болып жатыр. Қазір қабылдау уақытша тоқтатылып, қаңтардың 1 мен 16 аралығында бұған дейін қабылданған көліктерді түгендеу жұмыстары жүргізіледі. Дегенмен жоба туралы естіп алған тұрғындар ескі көліктерін күнде әкеліп жатыр. Көліктерді қабылдаудың өз ережелері бар. Ең алдымен автокөлік есептен шығарылуы тиіс және салмағы 3,5 мың тоннадан аспауы қажет. Бізден анықтама алу керек, есептен шығарылып деп дандай, соған сәйкес қалған құжаттарын жинайды, содан кейін өзі ана көлігін қабылдайтын арнайы мекемеге апарып тапсырады. Халыққа қызмет көрсету орталығында ескі көлігін есептен шығарып жүргендер көп. Тілепберген Мұхамбетов 30 жыл айдаған көлігін бекетке өткізбекші. Есептен шығарайын деп отырмын. Ескі машина уже келмейді айдауға. Налогын төлеп отырмын боста. Сосын есептен шығарайын деп отырмын. Утилизация береміз, иә. Ақтөбе облысында 190 мың автокөлік есепте тұр. Оның 20% кеңес кезінде шығарылған ескі көліктер. Арнайы бекетке қабылданғандардың да көбі сол көршелде шыққан көліктер. Айдың ортасында қабылдау қайта жалғасады. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе хабар 24.